Барлықтарыңызға қайырлы күн! Бүгін аптаның уже ортасы болып қалыпты. Кезекті тендердан ұтқан, Омаркеттен қабылдаған заказға Құдірет мырзаға көмектесіп жатырмын. Консультациясы сабақтың шексіз, сондықтан Құдірет мырза сабақты 3-4 ай бұрын алса да, әлі күнге дейін консультация мен сұрақтарын жекеме жазып, сұрап отырады. Ұтқан тендері бойынша почти миллион теңгеге услуга ұтып алған екен бұл кісі. Осы услуганың актісін жабуға көмектестім. Омаркет болсын, госзакуп порталы болсын, кез келген сабақ сіздерде міндетті түрде құжаттамасын толтыруға қатты мән беремін, сопровождениемен жүретін болады. Жеке курс болғандықтан, түсініп үйреніп кетпейінше, сіздердің сұрақтарыңыз қалмайынша, осылай сұрақтарыңызды жазып, үнемі менімен